Хабарымызды жалғастырамыз. Өңірде эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Соңғы аптада тек бір адамнан ғана коронавирус инфекциясы жұқтырған. Бүгінде инфекциялық стационарларда 11 адам ем қабылдауда, біреуі бала, ал реанимацияда бір адам қатаң жағдайда жатыр. Айта кетейік, маңғыстаулықтардың тең жартысы вакцина алған. Бүгінге дейін 215638 маңғыстаулық вакцинаның бірінші компонентін салдырса, 208201 адам екінші компонентін алды. Қазір тұрғындарға гамковидвак, казвак, ферасыл препараты салынып жатыр. Мамандар облыста эпидахуалдың жақсарғанына қарамастан, бетперде тағып сақтанып жүру керек екенін айтады. Әлі де болса, емін еркін жүрге болмайды, себебі қазіргі таңда бізде... Жыл сайын осы қазан айының бірінен бастап, мамыр айына дейін бізде жедел респираторлы вирусты инфекциямен тұмау ауруының эпидемиологиялық маусымы. Яғни бұл тұмау өздеріңіз білетінде жаңа коронавирус инфекциясының ауруының белгілерімен ұқсас. Сондықтан әлі де болса қоғамдық көлікке мінгенде, қоғамдық жерлерге барғанда, адамдар көп шоғырланған жерлерге барған кезде бетперде тағуға ұсыныс берем. Облысымызда 26 емханада ревакцинация жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір 51741 адам ревакцинациядан өтті. Біздің облысымызға өткен жылдың бірінші ақпан айынан бастап күні бүгінге дейін 699685 доза вакцина жеткізілді. Қазір күні бүгін барлық нені Pfizer-мен егудеміз. Қоймада барлық вакцина жеткізілді. Облыста 156610 доза Pfizer вакцинасы келді. Қазіргі таңда бірінші кезең бойынша бірінші компонентті 16266 доза егілді. Екінші кезең бойынша 11784 доза егілді. Pfizer вакцинасының бірінші компонентін 16266 адам алса, екінші компоненті 11784 адамға егілді. Жансай Оразбай, Ибрагим Иманғазиев, жаңалықтар.